Қызылордада отан қорғаушы күні аталып өтті. Салтанат шараға облыс әкімі қатысып, ізгі лебізін жеткізді. Сонымен қатар әскери және құқық қорғау органдары қызметкерлерін марапаттады. Сахна төріне мемлекеттік ту әкелініп, әнұран шырқалды. Мұнан соң облыс әкімі сөз алды. Бүгінде Қазақстан армиясын сапалық тұрғыда жетілдіру міндеттері аясында жеке құрамның кәсіби шеберлігі мен білім біліктілігін арттыру үдерісі жандануда. Кәсіби шеберлігі ерекше, жауынгерлік әзірлігі мен қабілеті жоғары армия ұлттық қауіпсіздігіміз бен мемлекет мүддесін сенімді қорғау тірегіне айналуда. Облыс әкімі ұлттық қауіпсіздік комитеті Қызылорда облысы және Байқоңыр қаласы бойынша департаментінің бастығы Болат Қалмырзаевқа мемлекет басшысы генерал шенін табыстағанын атап өтті. Шара барысында бірқатар әскери және құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне қорғаныс министрінің бірінші, үшінші дәрежелі мінсіз қызметі үшін медальдары, Қызылорда облысының құрмет грамотасы және облыс әкімінің алғыс хаты табысталды. Бүгінгі мерекенің маңызы өте зор. Бұрынғы батырларымыз осындай отан қорғап беріп, алып беріп кеткен жерде өзіміз біз қорғамаса кім қорғап бермейді деп ойлаймын. Осы салада еңбек етіп келе жатқаныма 10 жылдай уақыт өтті. 2015 жылы әскерге шақырылып, көптеген қызық жұмыс атқарылды. Бүгін сол еңбегіміздің арқасында марапат иесі болып жатырмын. Жиын соңында концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, отан сүйгіштікке үндейтін патриоттық әндер шара қонақтарына мерекелік көңіл күй сыйлады. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда, Хабар 24.